Роза Әлғожа мен Әдем Айду еті бір әнге таласып қалды. Осылайша бойжеткендер Розаның сынына ұшыраған. Шоу-бизнеске жаңадан қадам басып келе жатқан арулар өнердегі әпкесімен әуенді бөлісе алмаған көрінеді. Оқиғаға қатысты өнерлі қыздар бұлай дейді. Киелі көне Тараз қаласында Жеңісхан Пәрімбеков атты сазгер ағамыз бар. Әндерді түгел тыңдап отырып, сол кісінің әндерін ішінен осы әнді ерекше ыстық ықыласпен қабылдады. Содан ән жарыққа шықты. Жарыққа шыға салысымен бұл ән сынға шырып қалды. Желіден Роза Әлқожа апкеміз, сазгер әнші, өзінің ренішін білдіріп, әнді ұрлады деп, Роза апаймен ренішіп қалды. Бұл жерде түсініспеушілік болып тұр. Мысалы, бір ақынның өлеңіне екі сазгер екі бөлек ән жазған. Шоу-бизнестің мұндай бұралаң жылдарынан бейхабар бұрымдылар бұдан былай әр қадамын аңдып басатынын айтып қалды. Сондай-ақ ән таңдау былай тұрсын, оның сөзіне де аса мән берсек дейді. Өйткені бір кездері танымал сазгер Алтынбек Қоразбаевтың әнін қате орындап, Қарақат Әбілдина желіде біраз жұртты шулатқан еді. Осындай қателіктер орын алмас үшін қосару еңбектенуден жалықпаймыз деп қалды. Әне маңдайы терлемегеннің қазаны қайнамайды дейді. Әрқашанда зенсте жүрге тұрсамыз, жаңа әндер болсын, жаңа бір қызықты қырмыздан танылу үшін де үнеміз зенсте жүреміз. Ән таңдау жағынан екеуміздің ойымызда бір болады, бойымызда бір. Ән таңдау жағынан да, киім таңдау жағынан да ойымыз бір жерден шығады. Екеумізде бір әнді бірдей ұнатамыз. Солай әніміз жарыққа шығады. Продюсерсіз шоу-бизнестің шыңын бағындыру қиын дескен олар, шығармашылықта демеу болған жандардың барын айтып қалды. Біздің әкеміз осы біздің топқа жетекшілік көрсетті, Бақытбек Тілеубердиев. Елімізге белгілі продюсер ұсыныс білдірді. Үлкен дайындық үстіндеміз. Күн түн демей, күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылып дайындалып жатырмыз. Осы шоу-бизнестің қазанында қайнап, үлкен продюсермен жұмыс жасағалы жатырмыз. Әдем Ай дуэті алдағы күндері ән жаздыртып, бейнебаян түсіріп, танымалдылықтарын арттыруды мақсат тұтқан.